1999 жылғы Қалдықыз есімді азаматша өзінің қоштасу хатын үйіне жазып, өзіне қол жұмсамақшы болып хабарламасын бізге тастады. Біз дереу полиция бейбасы екеуміз осы мекен-жайға келдік. Ақмаржан көшесі екінші үйге келіп, заборына есігі бір-екі тоғылдаттық, заборын ашпады үйінен шығып. Бейбасының заборын асып түсті, ішті калитканың есікті ашты. Қызыңыз қайда дегенім, қызым үйде ұйықтап отыр ғой деді. Үйде ұйықтап отыр, қызыңызды көріңізші деді. Үйдің ішіне кірді, көріп шықты, қызым жоқ қой деді. Сөйтіп асхана бөлмесіне қоштасу хатын жазып берді, мына хатты деді. Үйіне шығарып кішкене қуырса сатып берген. Бейбасқа полициядан бейбасқа тышаға шық дедім. Апай қайтын шығар пышақ беріңіз деп сездім ғой, тышаға сатты бейбас аяғын үзіліп ұстап тұрды, кестім. Жанымен жатқызып, шыдап скорыйға звондады бейбасқа. Есім жинаса жас суы өмірі қалды, бетіне шапалақ көріп, соған апай қайтты, суақпен істеді. Суақ келді, бетіне су шашып, қызыңыз тірі түсе беріңіз деді да. Түсе беріңіз болды, скорыйдың алдына шығып деді. Скорыйдың алдына шығып, жедел бөлім алып кетті. Бар болған оқиға осылай. Мен Төлеби аудандық участке полиция инспекторы, полиция лейтенанты Серікбаев 21.07.2023 жылы түнгі сағат 11:30 шамасында осы Ақмаржан көшесінде үйде орналасқан үйге келдік. Хабарлама бойынша 11:30 шамасында үйдің шетінде саты түреген кезаққа шығады. Сатымен шығып, телефондағы жарық қызымды фонаріңді қосқан кезде бір аппақ киім киіп алған қыз ашылып түреген. Ойланбастан тез көтеріліп шығып, қызды екі аяғынан көтеріп, жоғары көтеріп тұрдық. Сол моментте напарнигім Есен Асырбек келіп, пышақпен кесіп жерді. Қызды аман есен жерге қойып, алғашқы медициналық көмек көрсетіп